12 жасқа толған балаларға арналған. Қазақтың зергерлік өнері тамырын тереңнен алатын дәстүрлі мәдениеттің көрікті және көрнекті саласы. Зергер болу келде қасиетті өнер саналған. Оған ең алдымен табиғаттан дарыған тума талант керек. Екіншіден ол атадан балаға немесе ұстаздан шәкіртке ауысып отыратын тылсым сыр бар. Халықтың дәстүрлі дүниетанымымен, тарихи болмыс бітімімен, салт дәстүрмен байып отыратын қастерлі кәсіп. Зергерлік түп тамыры әріде жатқан ежелгі өнер. Зергерлік өнерінің қайнары қола дәуірінен, Сақ, Үйсін және Түрік кезеңдерінен бастау алады. Қазақтардың зергерлік өнердегі ерекшелігі олардың көшпелі өмір сүруіне байланысты арнайы ұстаханаларының болмауында. Ұсталар отырықшы аудандарда өздері икемдеп алған шеберханаларда жұмыс жасаған. Қазақ ұғымында ұстахана қасиетті орын саналған. Мәселен, ол жерде бейәдеп сөйлеуге, төстің басқа да құрал саймандардың үстінен аттауға болмайды деген сынды ережелер осыған дәлел. Зергер парсы тілінен ауысқан зәргер сөзі. Парсы тілінен аударғанда алтыннан, күмістен суырып созған жіңішке сымды зәр дейді. Зергердің соғатын заттарының түрлері өте көп болған. Оған әйелдердің әшекейлері, киім-кешекке тағатын сәндік бұйымдарды, жиһаздық заттар, ағаш сәнді бұйымдарды, музыкалық аспаптар, аттұрман, әзелдер жатады. Қазақтың халықтық зергерлік өнері ұлттық мәдениет тарихынан ерекше орын алады. Археология деректеріне қарағанда Қазақстан территориясында мыс, алтын тағы да басқа асыл және түсті металдарға бай кен орындарын игеру ісінің ежелгі замандарда қолға алғандығын айғақтайды. Зергерлік өнердің өзіндік жасалу ерекшелігіне тән кәсіптік мінездемесі бар. Қазақ зергерлері көбіне жеке дара жұмыс істеп, өз өнерінің қыр-сырын ұрпақтан ұрпаққа үйретіп отырған. Зергерлердің басты жұмысы қоғамның барлық әлеуметтік топтарының сұранысына ие болған әйелдердің әшекей бұйымдарын жасау. Бұрынғы заманда ерекше мән беріліп тағылған зергерлік бұйымдардың сәнділігі әлі күнге дейін сақталған. Сақинаның сапалы болып шығуы тікелей зергерге байланысты. Дәл қазір ежелден келе жатқан құсмұрын деп аталатын сақинаның жасалу барысына тоқталсақ. Жұмысты бастамас бұрын күміс түстес қаңылтырға сымды және әшекей тастың ұстағышын жақсылап дәнекерлеп аламыз. Содан кейін жұқа сымдарды майыстырып, ұсақ ою өрнек жасаймыз. Жасалған оюды қаңылтырға рет-ретімен орналастырып алып дәнекерлейміз. Қосмұрын сақинаның беткі қабатын кесіп алып, саусаққа келетін ортаңғы түсімен біріктіреміз. Дайын болған қосмұрын сақинаны құм қағазбен тазалап, бетіне тасын орнатамыз. Көзге қарапайым көрінгенмен жасалу жолы ерекше бұл сақинамыз да дайын болды. Шебердің қолы ортақ демекші, он саусағынан өнер тамған небір зергерлер әшекейдің түр-түрін жасаған. Сондықтан бір-біріне ұқсамайтын сан алуан бұйым бүгінге дейін жеткен. Бұл тек әсемдік бұйымдар ғана емес, әшекейлердің тәрбиелік мәні де зор. Қазақ қыздары бет жүзін бүркемей, ашық ұстаған. Алайда бой жетіп келе жатқан қызына шолпы тағу арқылы 40 үйден тыю жасай білген. Яғни, шолпысы шылдырап қыздың қайда жүргенінен хабар беріп отырған. Шолпы сылдырынан жасқанған қыз бала бейсауат жүрмеген. Зерделі зергерлер әсем бұйымдарды дүниеге әкеліп, сұлулықтың санадағы бейнесін жасаған. Сол арқылы ұрпақты тәрбиелеп, көркем дүние меңгеріп, одан әлі жетілдіре берген. Бұл бұйымдар адам қажеттілерін өтеп қана қоймай, олардың өнер әлемі жайындағы көзқарасынан хабар береді. Шынай шеберлердің туындылары ғасырлар елегінен өтіп бізге жетті. Ұлттық өнеріміздің бір саласын ұлықтап, қазақи нақыштағы бұйымдарды жасап жүрген жандар аз емес. 6-7 класс оқып жүргенде сол әкемнің шешесі не сақина соғып беріп, азаздан сол қисайтып соғып, солай шешесі үйретті. Маған соғып берді, өзінің ұлының қолы тимеді әкеміздің жұмыста.
Сол маған соғып берді, сол шілдеханаға бірдеге керек деп солай соғып үйреттірді, содан ақын-ақын үйрендім. Дұрыс соқпасам да солай соға берді. Зергер ағамыз көбінесе бағалы металдың ішіндегі ең қолайлысы күмісті пайдаланады. Өйткені күмістің жылтыраған түсі, әртүрлі тәсілдерге икемділігі, жұмсақтылығы және тазалығы әсем бұйымның жасалуына жеңілдік береді. Сонымен қатар күмістің адам баласына тигізетін пайдасы көп. Адам бойындағы ауруларды күміс тартады деген түсінікті ел жадында мықтап сақталған. Ағамыз зергерлік өнерде ежелгі технологияны өзгеріссіз пайдаланған дұрыс деген пікірде. Осы ойын жүзеге асыру мақсатында өзінің білгені бойынша әртүрлі өрнекті ойып салады. Күміс тиіннен соғамыз. Тиіннен соққан қазақ әр уақыт өзінің заманындағы тиіннен соққан. Тиінді қыздыру керек, сосын барып созу керек оны балғаны төске салып. Қысқашпен қысып тұрып, созып тістеуік дейді қазақ шорша плоскопсы. Сонымен газға қыздырып барып, қыздырып алып, жұмсартып алып, сосын барып бұрып созып соғу керек оны. Әйтпесе ол жағдып та кетеді қатты тұрсаң, ақырын-ақырын ұру керек оны. Енді темірді соққан білет деген бар. Ол да енді көзіне, орысша көзіне қазақша ұста дейді, от керек оған. Отпен қызырып соғамыз сосын. Соны еге бейіп, тазартып дегенде сонда жұмыстарым, елшінің жұмыстарым жұмыстарым. Тазарту керек, мәліп көрек, қағазға салып, неге, тазартатын. Ол ертеде тазалықтың белгісі деп тазардың үстен сақина салған екен соларды. Ұстаған асы, несі, қолы тазалыққа деп, таза болсын күміс деп. Сондай қырлар бар, әшекей өзінше жағындай тазалықтың белгісі ретінде таққан. Балдақ салған үйленген жас ертедегі жас қыз бен жігітке қолдан балдақ істеп салған қазақтар балдақ таққан. Жүзікке көбінесе күмістен көз, балда, қос тұмсық орнатылады. Соған орай көзді балдақты, қос тұмсық жүзік деп атайды. Мөр жүзіктер де болады. Әйелдерге және ерлерге арналған сақиналар да соғылады. Күміс сақиналар көбінесе шапқымен шикіліп, бізбен ғана бізіледі. Беті көлемді құдағи жүзіктер де істеледі. Әйелдер құдағи жүзігін көбінесе келіндеріне не қызының біріне мұра ретінде сыйға тартқан. Ағамызға түсетін тапсырыстардың басым бөлігі қос тұмсық сақиналар. Өрнек саламыз, пышақ ұшымен салып, түрпе дейді, түрпемен салып, әркім әртүрлі салып, бұрынғы соққандары да солай істеген. Құсмұрын деген мынандай сақинаға үстіне өзі жапыраққа келеді, сол жапырақ қысқылдығып, етіп саламын пышақ ұшыменен. Сосын мына сақиналардың екі этажды дейміз ба? Қазақша пышақ ұшымен қазақша қошқарымен жазып салған. Құштармақ дейтін ол. Құштармақ қып, қалыпқа салып созамыз. Жанарын созамыз. Одан кейін ол бетті соған орнатамыз, мына жанарды иіп, керек жағдайда иіп алып, тұрмалатып. Сосын екінші этажындағы. Оны орнатамыз ішке пайкымен, пайкілеп ішінен. Сосын үстіне тағы үш жағынан пайкі жағып алып, оны қыздырып отырып, неменен паяльникпен, электропаяльникпен. Оны орнатамыз. Сосын бәрі тазарту басталады. Ұлттық әшекейдің сан түрі бар. Құлақ, кеуде, бұрым, білек, белге тағатын ебір сәнді. Көздің жауын алатын қазынаны көргенде тамсанбау мүмкін емес. Қазақ әйелдеріне арналған көркемдік бұйымның түрлеріне тоқталсақ, әр қайсысы бірнеше топқа бөлінеді. Әйел әшекейлердің ішінде ертеден келе жатқан және күні бүгінге дейін кең қолданылатын әсемдік бұйым білезік. Білезік түртісіне қарай алтын білезік, күміс білезік, құйма білезік, бұрма білезік, жұмыр білезік болып бөлінеді. Жалпы зергерлік өнері қазақ даласында есте жоқ ықылым замандарда пайда болған. Бұдан 3000 жыл бұрын Жетісу төңірегінде өмір сүрген сақ тайпалары әшекей жасаудың биік шыңына жетті. Аң стилімен өрнектелген әдемі бұйымдар күні бүгінге дейін небір жанды таңдай қақтырумен келеді.
Жүзік, сырға, білезік, шолпы қазақтың әр әйелінде болған. Күмістен соғылған әсем бұйымдар қазіргі кезде де тұрмыс салтымыздан қалған жоқ. Аналарымыз көбінесе күмістен жасалған әшекейді тазалықтың айнасы деп таққан. Сондай-ақ нәрестені қырқынан шығарарда оны шомылдыратын суға күміс теңгелер немесе сақиналар салған. Бұл халқымыздың асыл заттарды қасиетті санауынан қалыптасқан ұғым. Шеберді шеге қақысынан таны дейтін тәмсілді терең түсінген халық бұл өнерге жақын жандарын үнемі баулып бағыттап отырған. Атадан балаға мирас болу, ұрпақтан ұрпаққа үйрету. Жалпы қазақтың жалға сөзілмейтін бір кәсібі бар десек, онда зергерлік өнерді айтар едік.